Бүгін Ақтөбеде Unity Corporation компаниясының салымшылары қалалық соттың алдында наразылық шарасын ұйымдастырды. Олар халықты алдап, пирамида құрғандар жазалануын, елдің миллиондап салған ақшаларын қайтарып беруді талап етеді. Қазақстан бойынша 40 мыңнан астам адамды сан соқтырған ұйымның қылмысы 2018 жылы ашылған еді. Алайда бүгінгі күнге дейін оның тек басшысы ғана сотталыпты. Unity Corporation қаржылық пирамидасына оңбай алдандық дегендер бүгін ақ қағазға жазылған ұран ұстап, ақшаларын қайтаруды талап етіп кетті. Сөздерінше осыдан 3 жыл бұрын елде жоқ мобильді қосымша ойлап таптық деген компания Қазақстан бойынша 40 мыңнан аса адамнан ақша жинап алған. Ал азаматтар компанияға ақша құйып, адам ертіп әкелсен күніне миллиондап қаржы түседі деп алдады дейді. На крыша, жаңғы, колесо деген сияқтылар, бәрі шетелдің программасы, біздің мына экономикамыздың ақшасы сыртқа кетіп жатыр. Сондықтан сондайға ұқсас апорт деген программаны ашып отырмыз. Сонда 3 пакетпен шақырды. 35 мыңның, 70 мыңның, 350 мыңның. Августтың басында мына приложение қосылады, уже оттоварооборот, мировой товарооборотта күніне жоқ дегенде 5 мыңнан түсіп отырады деді ғой. Сөйтіп отқанда өшім августтың 9-ында жабылды да қалды. Біз осындай міне ақшамызды салып 350 мың теңгемді. Міне осы әлгінде дейін жүріп, міне қазір міне 4 жылға таяп қалды, міне әлі де ешқандай хабар жоқ біздерге. Мына сот тезірек бітсін. Халықтың ақшасы қайтарылсын. Осыдан 2 жыл бұрын дәл осы пирамиданы құрған Қуаныш Жақсыбаев сот үкімімен 6,5 жылға сотталған еді. Ал қазір сол қаржылық ұйымның жұмысын жүргізген тағы 9 байласы жауап беріп жатыр. Қылмыстық кодекстің 217 бабының 3 бөлігі 2 тармағымен сотқа берілген Жақсыбаевқа, Жұмабаевқа және тағы басқа сотталушыларға қатысты қылмыстық ісі қаралуда. Қылмыстық іс бойынша 2840 азамат жәбірленуші ретінде танылған. Қазіргі саңда сот тергеуі әлі де жалғасуда. Ұзаққа созылған процестің нақты қашан аяқталатын әзірге белгісіз, алайда салымшылар қаржылық ұйымды ашып қалықты алда бақша жинағандар заң бойынша жазасын алып, салған ақшамызды түгел қайтарып берсін деп отыр. Жанар Құжанова, Бағдат Баймурзин, Информбюро, Ақтөбе болса. Тікелей эфирлер, оқиға орнынан түрлі репортаждар, сараптамалар мен журналистік зерттеулер. Ең маңызды және қызықты ақпараттар Информбюроның YouTube арнасында. Жазылыңыздар, ұнату батырмасын басып, пікір қалдырыңыздар. Информбюро, ақиқатын айтайық.